Ұлыстың ұлы күні қарсаңында талдықорғандық 52 соғыс ардагерде баспаналы болды. Бұл ұрпақтарына бейбіт өмір сыйлаған қарт майдангерлерге деген шексіз құрметтің белгісі. Жеңістің 70 жылдығы аясында жаңа шаңыраққа ие болған қариялардың қуанышына Қуаныш Қанатұлы ортақтасып қайтты. Қалада көзі тірі 80 ардагер болса, олардың 52-сі пәтер кезегінде тұрған. Енді олар үшін баспана мәселесі толықтай шешілді. 9 мамырға дейін әлі біраз уақыт бар, ал өмір заңдылығы қатал. Сондықтан өңір басшылары ол күнді күтпей, әз наурыз қарсаңында ардагерлерге тосын сый жасады. Облыс әкімі Амандық Баталов әр қарттың қасына келіп, пәтер кілтін өзі табыс етті. Әрбір ардагерлерге үй кезегінде тұрғандарға барлығына үй берді. Мың бір рахмет. Қой жылы, қой ішіне бозторғай жұмыртқалаған демен заман болсын. Ел жұртымыз аман болсын. Жаңа баспанасын көруге асыққандардың бірі Сүлейменов Қанай Ақсақал. Бүгінгі қуанышын отбасымен бөліскен ардагер шығыс күнтізбесі бойынша жаңа жыл қарсаңында берілген үй жақсылықтың нышаны дейді. Келе жатқан ертеңгі бір күнгі наурыз тойын осы жаңа үйде қарсылайық деп отырмыз. Осындай жақсылық бола берсін. Келе жатқан 70 жылдықты дұрыстап өткізейік деп отырмыз. Облыс орталығында соғыс ардагерлерінің баспанасы бүтінделді. Жеңістің 70 жылдығы аясында ауыл аймақтағы қарттарында пәтер мәселесі толық шешіледі. Қуаныш Қанатұлы, Мұрат Қазтұрғанов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.